Гимнаст ою-өрнек салушы дизайнер гитара. Бұл Ыбырай Алтынсарин атындағы нөмір 65-ші мектеп гимназиясының 8-ші сынып оқушысы Жеңіс Сырбектің роботтары. Бала кезінен робототехникаға қызығушылықтан атқан жас шәкірттің алдағы мақсаты да осы саламен байланысты. Мектеп жанынан ашылған арнайы үйірмелерге қатысып, жолдастармен жасаған дүниесін бүгінгі мерекеде көптің назарына ұсынып отыр. Бұл жерде 10 шақты техника бар, бұлардың бәрі өзіміз жасадық, төрт бала бірігіп, және бұны робо мектеп деген мектепте өзіміз үйрендік, программалық тағы басқа робот тілін үйрендік, білдік, және осы робот шығаруды үйрендік. Компьютер тілін білгім келеді, компьютер маманы робот шығаратын техник болам деп ойлаймын. Бір мектептің 700-ден астам оқушысы өнер көрсеткен концертте түрлі бағыттағы нөмірлер ұсынылды. Бүлдіршіндер билеп, жасөспірімдер ән салса, оқушылар ағылшын тілінде ертегіден үзінділер қойды. Атақты ағылшын жазушысы Ганс Христиан Андерсеннің «Қарған шайымы» туындысын ағылшын тілінде сахнаға алып шыққан оқушыларға көрерменнің қошеметі де ерекше еді. Бізде балалардың бәрі дарынды. Әрқайсының өзіне тән дарындылықтан жетеді. Бірақ ол ашылмай қалады. Сондықтан біз аша білеміз керек. Баланы бағалай білеміз керек. Сонда еліміздің барлық жастардың қолында дейміз, осы жастар келешек. Сондықтан келешекте балаларымызды әр уақытта аша білеміз керек. Бәр жан жақты дамыта білеміз, көрсете білеміз керек. Оларды мақтауымыз керек. Біз оларды жерге тыға бермеуіміз керек. Міне осы мақсатта болып жатырмыз. Ыбырай Алтынсарин атындағы нөмір 65-ші мектеп еліміз тәуелсіздік алған жылы ашылған еді. Бүгінде 4000-ға жуық оқушысы бар білім ордасында шәкірттер 2 ауысымда оқиды. 1993 жыл 8 желтоқсанда көркем эстетикалық кешенді лицей мектеп аталса, 1996 жылы гуманитарлық эстетикалық гимназия мектеп мәртебесін алған. 2009 жылдан мектеп гимназия. Ал 2012 жылдан бері Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрінің 2012 жылы 10 мамырдағы нөмірі 82 бұйрығы негізінде Назарбаев зияткерлік мектептерінің тәжірибесін енгізген 35 базалық мектептің бірі ретінде бекітілді. Шымкент қаласы бойынша ұлттық бірыңғай тестілеудің нәтижесінде үздік үштіктің қатарындағы білім мекемесінің бағындырар белесі көп болғай. Лаура Сарман, Дилшат Адашев, Нарньюс.